Adamda Allah Teala ardaktıgıp yarattı. Biz Müslümanız Kudayga şükür. Ülkendirimizge, atanalarımızga, ajelerimizge Allah Teala ömür bersin. Bu jan tapsırudun özünde İslam'da köp adebi var. Köp aksakaldar, buna Kudayga şükür dergerler, Allah'ını tanıgan dergerlerge rahmet. Endi boldu endi. Aksakaldı üyge apara beriniz der. Bu yerde kaytıs bolup ketse kesede başka boladı dep soğan ösiyet kılgan därigerlerden de Allah razı bolsun. Va üyge apar deydi go. Ütkeni üy taza da. Sol jan tapsıra turgan yerlerde de mınau İslam ülkelerinde jaksı köngül bölgen imamlardın dem saluwı adam jan bererde onu on jaqpan jatkızu mümkün bauru auratın bolsa şalkasına jatkızıp artında jastık koyu kiyinen en jaksı göre turgan adamlar bolu kerek. Balası bauru Müslüman bolsa da bir jaktırmay turgan bireu bar onu kirgizbegen jön. Sitip oğan kalimanı ayt ayt demeu kerek. Jan beruu kıyın. Kulak kasağında ayağın ağırıp jatsa bireu kep bismillah de sabır kıl degen sözde mümkün başka sözüp jürüu mümkün da. Oğan jılı söylep iki adam bir sözleşken bolup әңгіме айтып жатқан болып, мына ағамыз машаллах, жағдайы жақсы, жазылып кетеді. Бұл кісі ақиқат сөйлейтін еді. Әйтеуір адам баласының бір құдай сүйер қылқы бар ғой, соны айту керек. Намаздан қалмайтын еді. Оразаны тұтатын еді. Аллах Таала кетсе рахматын алады деп арасында сол La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulullah деп. Ауызына суды неғып тұру керек. Ауызына су тамызатын адам қалмады дейді Құдай сақтасын. Мақта менен. Иблистің уасвасасы бар. Сакратул маут бар. Сөйтіп арасында айт демес, ескертіп тұру керек. Ашхаду алла илаха илля алла, ашхаду анна Мухаммадан абдуху расулу деп. Ол бір мәрте айтса, ашхаду алла илаха илля алла, ашхаду анна Мухаммадан абдуху расулу десе, немесе қолына ишара қылса Құдайдың бір екені. Болды ол кезде не амал керек? Тек жақсы сөздермен. Енді жан бергеннен кейін білесіздер, бізді бүгінгі күнде мына ислам қалай жерленіп жатыр мұсылмандар. Осы жерлену Адам алейхиссаламнан бастап келе жатқан жерлену. Адам алейхиссаламды қайтыс боларда айтылады Адам алейхиссалам bir жемісті жегім келді, бір жемісті. Бірақ қандай екенін білмеймін. Балдарына айтады деді, сол жемісті тапсаңдар деп. Сонда балдары шыққан кезде, білесіздер, Адам алейхиссаламның балдары Хауа анамыз 40 құрсақ көтерген еді. Әр құрсақтан бір ұл бір қыз туылған, бір ұл бір қыз. Жолға шығайын деп атқанда періштелер келді деді, қайтыңдар. Адам алейхиссаламның не бұл дүниеден өте тұрған кезі келді. Ол сағынып атқан жемісі, ол жәннаттағы жеміс. Бұл дүниеде жоқ ол. Соны жегісі келіп атыр. Адам алейхиссалам жан берді, періштелер жуындырды, кепіндеді, жаназасын оқыды, сөйтті де не қылды? Жерге қойды. Жерге қойды. Осы жерлеу сендерді мен адам баласының ұрпағының жерлеуі дейді. Кейін әр түрлі нелер менен басқа не алмай қойып, Құдай сақтасын. Ең жаманы мына өртеу, Құдай сақтасын. Адамның денесін өртеу. Әмін әлхамдулла біздің бабамыз о заманда мұсылман. Біз сол қара жерге қою. Өйткені адамды топырақтан жаратты, сол топыраққа кетеміз. Адам алейхиссалам жерленді. Адамдардың абзалы, жаратылыстың абзалы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям жерге қойылғаннан кейін бәріміз сол не
сол топыраққа қойыламыз.